Армысыздар, құрметті көрермендер, сіздермен бірге Политонның кезекті саны. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз қанды қаңтар, Тоқаевтың рақымшылығы кімге жарияланды деп аталады. Қонағымыз адвокат, заңгер Бауыржан Азанов. Уақыт бөліп бағдарламамызға қатысқаныңызға рахмет. Жалпы міне кеше парламент сенаты осы рақымшылыққа байланысты заңды мақұлдады. Енді оған президент қол қоюы тиіс. Қол қоятын болса, рақымшылық туралы, амнистия туралы заң қабылданады. Жалпы сіз бұл заңмен танысып шыққан шығарсыз. Сіз оны қалай бағалайсыз? Әңгімеміз осыдан бастасақ. Мен енді өкінішке орай заңның немесін жобасын таба алмай қойдым. Интернеттен бар ғой, іздедім де таба алмадым сол жобасын. Мақұлданған заңның жобасын сол күйі таба алмадым. Анау жаңағы әртүрлі неше түрлі бақтан көрген бір кейбір ережелерін соларды білемін нақты. Енді бұндай қалай айтсам, менің ойым ана жол мен бастан бастап айтып келе жатқан менің бір ойым бар. Осы рақымшылық жайлы. Рақымшылық болғанда рақымшылық емес, менің ойымша осы жаңағы қаңтар оқиғасына қатысқан азаматтардың үстінен қозғалған қылмыстық істердің бәрін қысқартып тастау керек деген ойдамын мен. Оларды жаңағы амнистия деген ол не? Рақымшылық деген не ол? Ол адамды кінәлі болып таныту, содан кейін ол кінәлі болып танылған адамды, қылмыскерді рақымшылық оған пайдалану деген сөз. Амнистия деген сол уже кінәлі болып танылған қылмыскер туралы әңгіме. Ал менің ойым кішкене басқаша. Ол жаңағы қаңтар оқиғасына қатысқан митингілерге, жаңағыдай бейбіт митингтерге, бейбіт шеруге қатысқан адамдардың бәрінің үстінен қозғалған қылмыстық істер қай баппен болса да, енді қай баппен болғанда бұл жерде оларды бір-бірлерінен ажырату керек, әрине. Ажырататын адамдар да бар ол жерде. Дегенмен бейбіт шеруге, бейбіт митингтерге қатысқан азаматтардың үстінен қозғалған қылмыстық істерді қысқартып тастау керек деп ойлаймын. Қысқартқанда жай әшейін қысқарту емес, себебі қысқартудың да неше түрлі ережелері бар. Оларды нақты кінәсіз болып танытып, олардың әрекеттерінде қылмыстың белгілері жоқ деп, қылмыстық істерді қысқарту деп ойлаймын. Ал амнистия деген оларды олар қатысты, бірақ заң бұзды деген сөз. Амнистия, рақымшылық деген ол солай. Сондықтан мен ондай рақымшылыққа енді кішкене бір жағынан енді адвокат болғандықтан мен ондаймен нақты келісе алмаймын. Себебі бәрі ол жерде қылмыскер емес, ол жерде қатысқан жаңағы қаңтар оқиғасына. Әрине ол жерде неше араңдатушылар болды. Кім екендерін сол күйі мен нақты өз басым мен білмеймін, қандай кім екен, қандай бір топтарды, тараптарды, олар қандай тараптардың өкілдері екенін мен оны білмеймін де, нақты олар кім екенін. Бірақ енді араңдатушылар болды, қан төгілді. Қаншама адам қаза тапты, қаншама адам дене жарақаты алды, қанша адам жаңағы мүгедек болды. Оның бәрі соны істеген адамдар, олар әрине қылмыстық жауапкершілікке ешқандай рақымшылықсыз тартылу керек. Енді олар бірақ анықталды ма? Мұндай адамдар, жаңағы атқандар, адамдарды өлтірген, адамдарды мүгедек қылдырған, олар анықталды ма? Олардың үстілерінен қылмыстық істер қозғалып жатыр ма? Тергеп тексеру амалдары бар ма, жоқ па? Оны мен нақты өзіммен білмеймін, естіген жоқ. Мүмкін бар да шығар. Оны мен білмеймін. Сондықтан бұндай амнистия деген қызық енді. Оған не деймін? Амнистия деген болса, сол амнистия неге тура қазір ол амнистия пайда болды? Бұл амнистия неге қаңтар деппін ғой, жаңа көктемде, жазда неге осыны жариялаған жоқ? Осы жаңа осындай жобаны мысалы. Енді уже 2 айдан кейін 1 жыл болады қаңтар оқиғасына. 2 ай ғана қалды. Уже 10 ай өтті. Бүгінгі таңда. Сонда 10 ай немене? Білмеймін, соншама тергейтін бар ғой. 10 ай тергейтін түкте жоқ бұл жерде, менің ойымша. Жалпы енді қаңтар оқиғасы кезінде 238 адам қаза тапты ғой енді, ресми дерек бойынша. Жалпы енді оққа ұшты қаншама адам. Қазір енді мысалы үшін ел арасында мынандай сұрақ бар. Әскерилерге сұрақ қойылатын болса, олар бізге бұйрық берді, біз бұйрықты орындадық дейді. Енді мынандай сұрақ туындайды да, сонда бұйрық берген адам жауапты ма, жоқ әлде
халыққа оқ атқан әскерилер де жауапты ма осы адамдардың өліміне деген? Егер де заңдық тұрғыдан алып қарағанда, сіздің ойыңызша? енді әрине бұндайда әрине бұндай ол енді біріншіден ол бұйрық қандай? Заңды бұйрық па, заңсыз бұйрық па деген әңгіме бұл жерде сұрақ туындайды. Бізден заң бойынша қарастырса айтса, онда заңсыз бұйрық болса, сол заңды жаңағы бұйрықты берген адам сол жауапқа тартылу керек. Енді заңсыз бұйрық болса. Ал енді әрине заңсыз бұйрықты орындаған соң ол әрине ол жаңағы орындаушы да ол жауапқа тартылу керек қой. Если заңсыз бұйрық болса. Ол енді анау маған бұйрық берді, бірақ енді менің ойымша ол заңсыз, енді ондай адам өлсе, адамды өлтіріп, содан кейін ол маған заңсыз бұйрық болды, сонда мен соны орындадым. Енді адам өлсе де бірақ жауап бермеймін деген ондай болмайды менің ойымша. Оның заңсыз бұйрық болып, біліп тұрып заңсыз бұйрық екен болса, онда орындамау керек еді. Мысалы, енді ол ақылға сыймайтын нәрсе ғой, енді адамдарды өлтіріп атып, содан кейін ол мен жауап бермеймін, негізі себебі осында заңсыз бұйрық болған деп. Ол енді бұндайға мен не деуге болады? Ақылға сыймайтын нәрсе. Жалпы енді осы рақымшылыққа іліккен 54 бап бар екен. Оның ішінде енді тікелей адам өліміне байланысты баптар бар, жаңағы 102, 103, 104 баптар. Осы баптардың жалпы амнистияға ілігуіне көзқарасыңыз қалай? Сіз жалпы оны қалай бағалар едіңіз? Бұл жалпы рақымшылыққа іліндіру бұл баптарды қаншалықты дұрыс деп есептейсіз? Тоқтай тұрыңыз, кешіріңіз. Сонда жаңағыдай именно осы нақты 54 баптың ішінде адамды өлтірген баптар ондай да бар ма ішінде? 54 баптың ішінде жаңағы 102, 103, енді олар жаңағы қажетті қорғаныс шегінен шығу кезінде адам өлтіру, 102 бап. 103 бап қылмыс жасаған адамды ұстау кезінде қажетті шаралардан шегінен шығу кезінде адам өлтіру, 104 бап абайсыз адам өлтіру деген баптар. Осы баптар рақымшылыққа ілігеді делінген. Жалпы осы баптардың рақымшылыққа амнистияға ілінуін сіз қалай бағалар едіңіз? Жалпы ол қаншалықты дұрыс деп есептейсіз? Мен енді азамат ретінде әрине бұндай әрине оларға рақымшылықтың пайдалануына әрине қарсымын. Ондай адамдарға адам өлтірілді ма, адамның өмірін үздің ба, жауап берсін, ешқандай рақымшылықсыз. Енді әрине ол жерде енді көпшілігі өлген, көпшілік қаза тапқан адамдар көпшілігі анандай, қалай айтсам, оқтан өлді ғой бәрі көбінесе. Оқтан өлді ғой. Олар енді біреуді байқаусызда байқамай қалып, ұрып келіп қолын жүгіртіп өлтіріп алған жоқ қой оларды, мысалы. Оқпен атқан кезде ол қалай, не туралы ойлады? Ол оқ дегенде адамға түкте болмайды деп ойлайды ма олар? Сондықтан оларды, ондай адамдарды кім болса да, лауазымды қызметкер болсын, әскери жаңағыдай қызметкерлер болсын, әскери адам болсын, кім болса да, ол ешқандай рақымшылық оларға пайдаланбау керек деп өзім ойлаймын, өз басым. Азамат ретінде мен онымен келісе алмаймын. Адамды өлтірдің бе, жауап бер. Тем более ол енді ол уже өліп қалған адам, ол жауап та бере алмайды, оған сұрақ та қоя алмаймыз, қандай мән жайлар болған, неге оны ол атып тастады, қандай жағдайда атып тастады, не үшін атып тастады, мысалы атылды, не үшін ол енді атпаса, енді басқаша қандай өлімдер болды, басқаша атқаннан басқа, атудан басқа қандай өлім болды? Көбінесе сол болды менің естуімше. Тағы қандай болды? Азаптап өлтіргендер бар, бірақ олар көп емес пе? Ол азаптап өлтіргендер, азаптан өлгендер. Азаптаудан өлген адамда ондайлар көп емес, енді білмеймін, қанша екенін нақты білмеймін, санын. Тергеу изоляторында азапталып қайтыс болған адамдардың саны 6 ресми дерек бойынша. Вот, пожалуйста. Ол енді бұндайға жатпайды, ол нақты жаңағы 146 қылмыстық кодекстің 146 бабына жататын, ол жаңағыда жауап берсін. Олар енді бірақ мен енді оқығаным, білгенім, оларға рақымшылық пайдаланбайды. 146 бап деген оған жатпайды, ол рақымшылыққа. Ол өзі біздің заң бойынша да, қылмыстық процессуал қылмыстық кодекс бойынша. Ал енді жаңағы баптар енді өте қызық, енді олар қайдан бұл жерде бұл заңның ішінде пайда болды жаңағы.
Жалпы Өте енді түсініксіз. қазір құқық қорғаушылар осы заң жобасы жарияланғаннан кейін, шыққаннан кейін тергеу кезінде осыған дейін 99-шы баппен, адам өлтіру бабымен қозғалған істер осы баптарға ауысып, жаңағы переквалификация жасалып кетуі мүмкін деген күдіктерін айтады, қауіптерін айтады. Сіздің ойыңызша, енді сіз қанша жылдан бері осы азаптау бойынша азаматтарды қорғап келе жатсыз, жәбірленуші тарапты. Сіздің ойыңызша біздің осы тергеу практикасында, сот практикасында осындай жағдайлар болды ма? Сонымен салыстыра отырып, осындай қауіп қаншалықты дұрыс немесе бұрыс деп ойлайсыз? Әрине, мен онымен ондай адамдардың, енді құқық қорғаушылардың немесімен толығымен келісемін. Ондай мүмкін. Біздің заң бойынша қылмыстық процессуалдық және қылмыстық кодексінің анандай саралау деген бар ғой. Саралау процедурасы бар. Саралау. Сол саралауын өзгертуі мүмкін. Саралап өзгертіп жіберсе, басқа бапқа, жаңағы 146 қылмыстық кодекстің 146-шы бабынан басқа бапқа өзгертіп жіберуі мүмкін. Ол былай енді теориямен жаңағы қылмыстық құқықтың теориясы бар, қылмыстық процессуалдық теориясы бар, қылмыстық процессуалдық жаңағы кодексінің немелері бар, құқықтың теориясы бар, практикасы бар. Практикада да, теорияда да оны басқа баппен саралау мүмкін. Адамның жаңағы лауазымды қызметкер ғой, бұл лауазымды қызметкердің әрекеттерін басқа баппен саралап кетуі мүмкін. Ол сондықтан мен ондайға, әрине, ондай немемен адамдардың уайымымен толығымен келісемін. Ол мүмкін. Жалпы осы үш бапты, жаңағы адам кісі өліміне байланысты осы 102, 103, 104 баптарды не себепті амнистияға кіргізіп отыр деп ойлайсыз? Енді оны қандай себеппен екенін мен енді оны ойлағанда менің қандай ойым? Бұл жерде енді олардың енді мүмкін енді былай ойлап қалуға болады, жаңағы сол кім дайындады бұл жаңағы заң жобасын, кім дайындады? Біріншіден оны кім дайындады? Қандай біздің мемлекеттік орган ба, әлде бірнеше мемлекеттік орган дайындады ма бұл жобаны, заңның жобасын, немесе бір топ дайындады ма? Кім дайындады? Біріншіден соны білу керек. Біз оны білмейміз. Мен білмеймін кім дайындаған заң жобасын. Екіншіден олар жаңағыдай айтуы мүмкін. Енді мүмкін олардың, енді менің ойымша, что типа жаңағыдай біздің осындай адамдар, ол сол неше түрлі осындай оқиғалар болған кезде сондай мән-жайлар сондай болды, что ол жаңағы 146-ға жатпайды, қылмыстық кодексінің 99-шы бабы адам өлтіру туралы оған да жатпайды, еш нәрсеге жатпайды. Деймін, нақты түрі осы бап, сондықтан біз оларды заң бойынша, жаңағы біздің қылмыстық процессуалдық кодексінің ережелері бар, қылмыстық кодексінің ережелері бар. Жаңағы адамның қылмыс деген үшін әрине жауапкершілікке тартылу керек. Жаңағы гуманизация деген бар бізде. Адамдарды біздің қылмыстық процессуалдық кодекстің, қылмыстық процессуалдық құқықтың теориясы бойынша адамдардың бәрін біз жазалау емес, оларға жаңағыдай түсіністікпен қарау керек деген сияқты, сондай олар оймен сөйтіп енгізіп отырған шығар бұл заңға. Енгізіп отырған шығар. Енді бұндайда мен не айта аламын? Біздің жаңағы енді ақырғы бұл жерде стадиясы или сатысы президент қол қояды ғой жаңағы заңға, заңның немесіне. Сонда ол мүмкін жаңағыдай енді айтуы мүмкін. Неге бұл баптар бұл жерде пайда, неге бұлар бұндай бап, мынау не бап деп сұрақ қойып, бұл неге бұл жерде бар деп оны алып тастауға оның мүмкіншілігі бар. Президент қайтарып жіберуге, қайта қарастыруға, өзгертуге жаңа заң жобасын. Оның ондай мүмкіншілігі бар. Бірақ сондай ғана ой болмайды, не үшін олар оны енгізіп отыр? Басқаша мен білмеймін даже онда. Неге олар өйтіп отыр? Айтып отырмын ғой, менің ойым, бұл қаңтар оқиғасына қатысқан адамдардың, жаңағы бейбіт шеруге қатысқан, бейбіт митингке қатысқан адамдардың үстілерінен қылмыстық істерді қысқарту керек. Оларды кінәсіз қылып таныту керек. Кәдімгідей сондай заң қабылдаса. Әлде заң қабылдайды ма, әлде сол жаңағы тергеліп жатқан, тергеп тексеру амалдар болып жатқан адамдардың үстілерінен сол қылмыстық тергеп тексеру амалдарын, солардың қылмыстық материалдарды, қылмыстық істерді сол тергеушілер ма, тергеу топтары ма, олармен нақты арнайы қаулылармен
өздері де қысқарта алады. Олар біздің бейбіт адамдар екен, оказывается, деп қысқарта салуға оған ешқандай енді мәселе жоқ. Ешқандай кедергі жоқ. Істей алады оны заң бойынша. Себебі біздің қылмыстық процессуалдық кодексі бойынша тергеуші, кез келген тергеуші, любой кез келген құзырлы органның тергеушілері ол процессуалды тәуелсіз адам. Процессуалдық түрде тәуелсіз. Ешкімге бағынбайды. Ешкімге бағынбауға қағы бар заң бойынша. Ешкімге тергеу бөлімінің бастығы болсын, жаңағы полиция департаментінің бастығы болсын, министр, ішкі істер министрі болсын, кім болса да бар ғой, оларға бағынбауға қағы бар. Любой кез келген тергеуші. Бірақ енді өзіміз кішкене жағдай басқаша бізде. Тергеушілер ондай нақты былай практикада мен ондай тергеуші тек қана заңға бағынып тұрса, олар ондай өзі істей алады. Ешқандай заңсыз, заңды қабылдап қажет емес. Заңды қабылдап қажет емес. Солай. Жалпы енді осы амнистияға, рақымшылыққа азаптау бабы бойынша іс қозғалған азаматтар енбейтінін айтты, жазылған бұл жерде заң жобасында. Азаптау бойынша айыпталған азаматтар енбейді, ілінбейді амнистияға. Бас прокурордың орынбасары Әсет Шындалиев азаптау бойынша үстінен іс қозғалып жатқан полиция қызметкерлерінің тек біреуі ғана осы амнистияға ілінуі мүмкін екенін мәлімдеді. Жалпы енді сіз осы азаптау бойынша ұзақ жылдардан бері осы салада қызмет етіп келе жатсыз ғой, адвокат болып, заңгер болып. Полиция қызметкерлері алдағы уақытта біз осы заң қабылданғаннан кейін азаптау бойынша айыпталған полиция қызметкерлері амнистияға ілігіп кетуі мүмкін бе? Енді жоқ, ол амнистия оларға пайдалану, енді кәдімгідей бұл заңмен де тыйым салынып тұр ғой. Оларға ол амнистия пайдаланбайды. Жаңағы азаптауға қатысы бар, азаптау айыбымен айыпталған нақты құзырлы органдардың қызметкерлері оларға амнистия пайдалану мүмкін емес. Оларға бірақ басқадай мүмкіншіліктер бар. Жаңағы сол түрме дейміз, зынданнан шығып кетуге мүмкіншіліктер бар, басқа амалдар бар. Қандай амалдар екен? Ол жаңағы сол шартты түрде жауаптан условно-досрочно дейді ғой, условно-досрочно, шартты түрде ограничение свободы, андай-мындайлармен сөйтіп ЗМН деген бар, замена более мягким видом наказания деген, оны сөйтіп ауыстырып шығып кетуі мүмкін. Бірақ ол кейін болады, оларға азапталып жазасын өтеп жатқан адамдарға, мен қазір айтып тұрмын, ең бастысы оны жаңағыдай нақты өзіне кәдімгідей көзделген жауаптан олар қалай қашып кетуі мүмкін. Сол саралаумен жаңағы 146 бапты басқа баппен ауыстырып, кішкене жеңілдеу бап болады. Жеңіл жазасы көзделген баптар бар. Соларға саралап басқа баппен оның қылмысын, әрекетін басқа баппен саралап, сөйтіп оны жаңағыдай нақты өзіне арналған жазасынан сөйтіп ол қашып кетуі мүмкін. Сол ең бірінші саралаумен ауыстырады, жаңағы 146 емес, мысалы 362 деген бап бар. 362-ның бірінші бөлігі, екінші бөлігі деп айтып бүйтіп басқа бапқа саралап жіберіп, оны жаңағы өзіне көзделген, өзінің істеген қылмысына сай жаңағы қылмыс нақты жазаны тағайындаудан қашып кетуі мүмкін. Ол мүмкін. Ол енді практикада мүмкін, болып қалуы мүмкін. Болып та жатыр, қысқартылып жатыр. Енді өзіңіз де білетін шығарсыз, жаңағы 146 бап, қылмыстық кодекстің көзделген 146 бап азаптау деген. Ол өзі 100%-дан 2-3% ғана сотқа ғана жетеді деп өз біздің практикасы солай деп өзі жаңағы бақта сол ашық жарияланып жазылған өзі. 2-3% ғана жетеді сотқа деп. Сондай өзі практикасы сондай. Жалпы енді осы қаңтар оқиғасының кезінде азаптау бойынша енді арызданған, өтініш берген азаматтар өте көп қой. Олардың да ісі қазір қысқартылып, тоқталып жатыр осы азаптау бойынша. Енді әртүрлі себептермен, көбінде бірақ дәлел жоқ деп. Жәбірленушілер азаптаған адамдарды таныған жоқ деген.
бетінде маск болған деген сияқты әртүрлі себептермен. Жалпы сіздің ойыңызша осылай істі тоқтату қаншалықты дұрыс? Жалпы оны дәлелдеу соншалықты қиын ба? Азаптауды дәлелдеу? Жоқ, қиын емес. Өте мысалы азаптау деген қылмысты оған ешқандай мен енді өзім кездескен тергеушілер маған, сол құзырлы органның қызметкерлері маған айтқан сөздері. Ой, бізде куәгерлер жоқ қой, куәгер. Мен айтамын оларға, онда қайдағы куәгер болады онда? Олар әдейі куәгерлерді бәрін жинап қойып, солардың көзінше біреуді азаптамайды ғой. Ол әдейі барады да бір өздерінің бір дайындап қойған бөлмелеріне барып азаптайды. Әрине, оған ол куәгер керек емес. Ол енді сондықтан бұл қылмыс 146 баппен көзделген қылмыс азаптау. Ол нақты латенттік қылмыстарға жататын, латенттік дейді. Жасырын жасалатын қылмыс, әрине. Бірақ дегенмен оны дәлелдеу өте жеңіл. Неге жеңіл? Енді нақты заңгердің көзінен қарасы, заңгердің көзқарасы бойынша, мысалы, жәбірленуші бар, оған дене жарақаты бар, психикалық жарақаты бар, дәлелденді ма? Дәлелденді. Сот медициналық сараптамасы бар ма? Қорытындысы бар ма? Дәлелденді деген. Бар. Болды, сол жеткілікті. Содан кейін ол айтады, мысалы, сол жәбірленуші, мына адам, мына құзырлы лауазымды қызметкер мені ұрды, мені азаптады, қинады, қорлады, үйтті десе, сол уже жеткілікті. Ал жаңағыдай олардың айтуын куәгерлер жоқ деген, ол күлкілі. Куәгер керек емес. Немесе бейне таспа керек, аудио таспа керек, ол өзі мойындау керек, айту керек, мен азаптадым деген, сондай болу керек деген. Оның бәрі күлкілі, ол керек емес. Себебі даже сол жаңағы өзі қылмыстық кодекспен көзделген 146 бабында даже анау жаңағы көзделген дене жарақаты бар ғой, қандай немесі болу керек екен, көзделмеген. Легкий вред, орташа, тяжкий вред деп жазылып тұрған, тяжкий вред деген тек қана 3-ші бөлігінде ғана бар. Басқа жеріне легкий ма, орташа ма, жеңіл ма, ол даже көзделмеген. Дене жарақаты бар ма, азапталды ма, қиналды ма, құзырлы лауазымды қызметкер оны қинады ма, азаптады ма, болды, сол жеткілікті. Сондықтан бұл өте енді қиын бап біздің Қазақстанда енді жаңағыдай дәлелденетіні. Бірақ негізі дәлелдеуге өте жеңіл бір жағынан. Дәлелдеу өте жеңіл. Оны дәлелдейтін түгі де жоқ. Дәлелдейтін керемет бір ауыр қылмыс емес ол әлгі дәлелдей алмайтындай. Ол пара алу деген дәлелдеу қиын. Пара алу, сондай қылмыстар, олар дәлелдену қиын. Ал мынау деген енді кәдімгідей өзі көрсетіп тұрады, көрсетпесе дауысын естиді, бетін көрмесе дауысын біледі, жаңағыдай түрін біледі, былай енді бет әлпетін білмесе де арқасын таниды, аяғын таниды, басын таниды, қолын таниды, үйтіп бар ғой, тануға болады, дауысын танып қалады. Сондықтан ол өте жеңіл нәрсе. Жеңіл дәлелденеді, бірақ сондай бізде практика қалыптасып алды уже біздің Қазақстанда. Көрші Ресейде де солай. Осыны бұрынғы Кеңес одағына кірген республикалар сондай өте нашар сот практикасы болып тұр қазіргі таңда. Жалпы енді біз қазір осы Талдықорғандағы азаптау бойынша күдікті 5 полицейдің сот процесіне қатысып жүрміз. Осы бүгін 8 процесс болып жатыр. Сол жерде енді бір ғана Айдын Кенжебаев қана қазір қамауда отыр, қалған 4 полиция қызметкері кепілдікпен үй қамақта отыр. Жалпы енді сол процесінде қатысқан кезде байқағанымыз, тіпті өтік басылған адамдардың өзіне сол жерде қойылған сұрақтар, өтіктің түр-түсі қандай болды, қай жеріңізден басты, қасыңызда кім болды деген сұрақтар да қойылады да ол жерде. Менің сұрайын дегенім, жалпы енді жаңа сіз оңай деп жатсыз ғой, азаптау бойынша дәлел келтіру тіпті қажет емес, адам таныса болды деп. Сонда құзырлы органдар өз қызметкерлерін қорғаудың амалын жасап отыр ма? Сонда қазір осы істерді тоқтату арқылы жоқ әлде бір оның өзге де бір себептері бар ма? Жаңа сіз айттыңыз ғой сұрақтарды, қандай түсте болды, өтік, қандай туралы. Ондай сұрақтарды қойып отырған кім? Оның жаңағы күдіктілердің, сотталушылардың адвокаттары қойып отыр ма сондай сұрақтарды? Иә. Бәсе, мен сөйтіп түсіндім. Ондай сұрақтар тек қана адвокаттар қоюы мүмкін, соларға сотталушының. Әрине, енді ол жауапкершіліктен бір қашудың бір амалы ғой енді ондай сұрақтарды қою.
Кандай ол түстүү болду, жаңағы өтік. Ол оны өтікті бар ғой, көрмегенде шығар ол жаңағы мысалы. Сол азапталған, өтікпен азапталған адамдар, олар ол өтікті көрмеген, олар себебі өтіктермен көздерін жауып тастады көбінің. Менің өзім естуімше. Көзін жауып тастады, немесе арқасына үтік басады көбінің. Арқаларын күйдірген. Сондықтан енді ол қайдан білер ол өтік қандай түс екен? Ол вообще мағынасы жоқ сұрақ. Ешқандай одан ешқандай нәтиже болмайды. Ол қандай өтіктің қандай түс екен? Өтіктің маркасы қай жерде жасалған, Қытайда ма, Жапонияда жасалған па? Ондай бәрі сұрақтар, ол керек емес сұрақ. Одан ешқандай нәтиже болмайды. Мәселе ондай емес, мәселе жаңағыдай олар сөйтіп сұрақтар, ондай сұрақтармен енді келтіргісі келіп тұр ғой, амал. Жаңағы жәбірленуші еш нәрсені көрген жоқ, еш нәрсені дәлелдей алмайды деген тұр ғой, сондай мақсатта ғой. Жәбірленуші көрсете алмайды, айта алмайды, көрген жоқ, естіген жоқ, ешкімді анықтай алмайды, көрсете алмайды деп тұр ғой енді олардікі. Олардың ойы. Онда кім оларды азаптады? Жарайды. Кім олар? Ол енді мысалы ешкімді көрмесе, естімесе, танымаса, анықтамаса, көрсете алмаса, кім оны азаптады? Полиция департаментінің ішінде азапталды емес пе? Сол ғимараттың ішінде. Айдалада емес қой, бір жерге апарып бір далада, бір жерге барып бір немене бар, бұл жерде азаптаған жоқ қой. Оны кәдімгі өз полиция департаментінің ішінде 4-ші, 5-ші қабатта менің өзім білетін нақты оқиға бойынша сол жерде 4-ші, 5-ші ғимаратта азапталған. 4-ші ме, немесе 5-ші қабатта азапталған. Сонда оны кім азаптады? Соны анықтай алмайды ма? Ол енді күлкілі ғой ондай нәрсе. Сондықтан тағы бір сұрақ қойдыңыз сіз және. Қалай дедіңіз? Жалпы енді сонда құзырлы органдар өз қызметкерлерін қорғап отыр ма, бұл жасырып отыр ма, не үшін? Әрине. Қандай құзырлы орган мойындағысы келеді, оның қызметкерлері осындай жабайы қылмыс жасайтын, жабайы әрекеттер жасайды деп кім мойындағысы келеді? Ешкім мойындағысы келмейді ондай. Кімге ол жағымды жаңалық болады бұл? Оны ешкім мойындағысы келмейді. Бәрі олардың ойы енді нақты сол өзі, сол күдікті жаңағы азаптаушылардың өзі ешкім мойындағысы келмейді. Мен енді өзім беттестірулеріне қатыстым ғой, беттестірулерді көрдім оларды. Беттер табақтай болып отырып бар ғой, бетіңе қарап күліп отырып бар ғой. Мен емес дейді, болды, не істейсің? Не істейсің деп отырады да, сол беттестіруде. Өзім сол Кенжебаевты да көргім мен өзім. Мысалы, өзіңіз айтып отырсыз, ол да сол. Енді жалпы осы заң бойынша амнистияға тек кінәсін мойындаған адамдар іліге ме? Жоқ әлде кінәсін мойындамаған адамдар рақымшылыққа ілікпей ме? Осы жөнінде айтсақ, қазір мысалы үшін енді бізде жазықсыз сотталған, істі болған азаматтар өте көп қой. Бұндай жағдайда ол адамдар не істеу керек? Қандай жағдайда? Мен естімей қалдым. Мысалы үшін заң бойынша амнистияға кінәсін мойындаған адамдар ғана ілігеді ғой, иә? Жоқ әлде мойындамаса да амнистияға іліге ала ма адамдар? Ол жерде енді менің білуімше жаңағы заң жобасында, кеше мақұлданған заң жобасында ол анау мойындады ма, кінәсін мойындаған жоқ па, ол туралы түкте көзделмеген. Мәселе ол міндетті түрде оның бар ғой, бізде заң бойынша, біздің қылмыстық процессуалдық кодекс бойынша кез келген адам күдікті болып танылып тұрса да, күдікті болсын, сотталушы болсын, қылмыс жасады деп, мысалы, оның мойындағаны керек емес. Ол міндетті түрде көзделген ереже емес, обязательно ол міндетті түрде кінәсін мойындау керек деген. Ол керек емес. Кейбір қаншама адам кінәсін мойындамай сотталып кеткендер де бар. Кінәсін мойындамай-ақ сотталып жатыр. Ол да бар. Сондықтан ол керек емес. Бірақ енді біздің адамдар көбі сол оларға сөйтіп түсіндіріледі ғой, көп сөйтіп түсінеді. Кінәсін мойындаса болды, енді ол қылмыскер, енді одан кейін оны жаңа шағымданып, сол жаңа өзіне тағылған айыпты ертең бұза алмайды. Кінәсін мойындап кетсе қиын болады деген. Кінәсін мойындап кетсе. Сондықтан ол жаңа кінәсін не үшін мойындайды? Көп айтады, кінәсін мойындаған соң кейін уже соттың үстінде, сот барысында айтады, азапталған деп, сондықтан кінәсін мойындады деп шығады көбі. Жаңағы сот практикасы бойынша бізде солай.
апелляциялық жаңағы инстанция, сот инстанциясы бар. Сонда келген кезде айтады, сот тергеу кезінде, тергеу барысында неге кінәңді мойындадың деген кезде азапталдым деп көп айтады. Оны тағы да ол азапталды ма, нақты азапталған жоқ па, тағы да оны Құдай біледі. Себебі құзырлы органдар ондайда өте сапасыз тергеу жасайды. Тергеп тексеру амалдары өте сапасыз. Адам айтады ғой, жаңағы күдікті адам сотқа келеді де, судья одан сұрайды, сен неге кінәңді мойындадың, мысалы, тергеу барысында дейді. Бірінші күні жауап алынған кезде, бірінші жауап болады, жауап алу хаттамасында қол қояды, сол жерде кінәсін мойындап қояды. Бірінші күні ұсталған кезде. Сонда ол сөйтеді. Сол кезде біздің судьялар не істейді? Бірінші сатылық соттың инстанциясының судьялары, олар айтады, жақсы, прокурорға тапсырма береді, мына кісі сотталушы осындай арызданып тұр, тергеп тексеру кезінде азапталдым деп айтып тұр, сондықтан бұны тексеріңіздер деп прокурорға тапсырма береді біздің судьялар. Прокурор алады да оны тергеп тексеру жасамайды, проверка дейді, тексеру дейді. Бір әшейін тексеру деген болады. Соны мен өзім бар ғой, міне қанша, міне неше жыл болды, өзім мен адвокат болып жұмыс істеп жүрмін, естіген жоқпын. Прокурорлар осындай судьяның тапсырмасы бойынша біреудің адам азапталдым деп айтқан оның арызы тексеріліп, содан кейін біреу күдікті болып, құзырлы қызметкерлер, құзырлы органдардың қызметкерлері, лауазымды қызметкерлері күдікті болып танылды, сотталды деген естіген жоқпын. Сондықтан менің ойым, ол өте сапасыз тергеп тексеру, тергеу емес, тексеру, өте сапасыз тергеулер болады, өте сапасыз тергеу, ешқандай сапасыз, сапа жоқ о жерде. Әшейін жүреді әйтеуір сол тергеушілер, осы нақты 146 баппен көзделген қылмысты, азаптау деген қылмысты, олар өте нашар тергейді, өте нашар. Сондықтан бұл проблема, мәселе Қазақстан Республикасының бүкіл бір дәу мәселе, шешілмеген, әлі өзінің шешімін таппаған. Жаңағы өздері сол бұқаралық ақпараттар құралдары өздерінің жазып отыр, жаңағы интернеттен терсеңіздер табасыздар. Жаңағы мына көрермендер өздері білмесе, теріп көрсін интернеттен. Қанша пайызы сотқа жетеді деп, жаңағы 146 баптың көзделген қылмыс. 2-3% деп мен өзімнің көргенім, 2-3% ғана жетеді деп сотқа. Сонда ол, значит, вообще енді ол мизерный пайыз ғой, мизер, минимальный, одан енді білмеймін. Дәлелденбейді деген сөз ғой. Сонда нақты келесі біздің ойымыз, қорытындымыз, ондай қылмыс вообще бізде жоқ деген сияқты болып тұрмыз ғой. Почти жоқ. Почти бізде ондай қылмыс жоқ деген сияқты болып тұр да. 146 бап деген сияқты. Ол вообще жоқ, почти. Бар, бірақ анда-санда жай бір болып қалады, бір как будто бір немене сияқты. Бір кездейсоқ болды да. Солай қылып болды. Енді ол мен ондайға, мысалы, адамдардың бәрі бар ғой, өтірікші емес шығар, енді бәрі бар ғой, сотталып жатқан адамдар. Азапталдым деген кезде бәрі суайт емес шығар, бәрі өтірікші емес шығар осы. Азапталдым, қиналдым, үйтті, көрсетті, ұрды, тепті деген оның бәрі өтірік емес шығар. Бәрі осы бізде 100% болса да бәрі өтірікші ма соның бәрі? Немесе 97. Жалпы енді осы заң бойынша, рақымшылық туралы заң бойынша 1000 адам амнистияға ілігеді дейді. Бұл азаматтар сонда амнистияға ілігу үшін өтініш жазу керек, иә? Онда кінәсін мойындап өтініш жазу керек пе, жоқ әлде кінәсін мойындамаса да амнистияға іліне ала ма? Жоқ, ешқандай арыз жазып қажет емес. Ол өзі жаңағы сол оның көзделіп тұрған баптар бар ғой, жаңағы өзі сол жаңағы амнистия туралы заң жобасында. Сол жаңағы баппен көзделген, сол заңмен, жобамен көзделген баптар, соны өзі жаңағы тергеушілер болсын, судья болсын, кім болса да тергеуші, судьялар, бірінші сатылық сот инстанциясы болсын, екінші сатылық сот инстанциясы болсын, немесе да жоғарғы сот, кассациялық сот, сатылық инстанциясы болсын, сот инстанциясы. Оның бәрі өздері сол бапты жаңа сүйене отырып, рақымшылықты пайдалана алады. Ол үшін арыз жазып қажет емес. Жаңағы сол сотталушылар болсын, немесе күдікті болып танылған адамдар болсын, оларда арыз жазып қажет емес. Ол керек емес. Вообще керек емес. Ешкімге керек емес. Енді соңғы сұрақты болыңыз. Жалпы енді осы амнистия, қазір ел арасында әртүрлі пікір бар осы амнистияға байланысты, рақымшылық заңына байланысты. Бірі бұны қаңтар қатысушыларына президент
билік тарапынан жасалған жеңілдік расымен де рақымшылық деп есептейді. Ал енді бірі билік осы арқылы қаңтарда халыққа оқ атқан, азаптаған полиция құзырлы орган қызметкерлерін ақтаудың амалын жасап жатыр деген пікір айтады. Сіздің ойыңызша жалпы Тоқаевтың рақымшылығы кімге жарияланған? Сонымен осы өте көп. Бұл күрделі сұрақтар. Ана жерде жаңағы құзырлы органның лауазымды қызметкерлері де бұл осы заңмен оларға да пайдалану мүмкін деп тұрсыз ғой. Солай ғой. Иә. Сондай пікір бар халықтың арасында. Халықтың арасындағы пікір екіге жарылған ғой қазір осы рақымшылыққа байланысты. Бірі расымен де халыққа жеңілдік жасап, жаңағы кінәсіз немесе бір абайсызда қылмыс жасаған азаматтарға жеңілдік ретінде осындай рақымшылық жарияланып отыр деп есептейді. Енді бірі жоқ, бұл полиция қызметкерлерін, құзырлы орган қызметкерлерін ақтау үшін жарияланып отыр деп есептейді. Сіздің ойыңызша рақымшылық не үшін жарияланды? Ол енді оларды мен толығымен сөйтіп айтуға тоже өте қиын. Өйтіп бар ғой, жаңағыдай бәрін оларды ақтау үшін деп бар ғой, мысалы. Бәрін сол кімдерді, құзырлы органдардың бәрін, қызметкерлерін бәрін соларды ақтау үшін ғана деп өйтіп айтуға да бір жағынан келе ма? Себебі қазір біріншіден бұл заң қабылданып, ертең қалай орындалады, сонда көреміз. Менің бар ғой, соған кішкене бір-екі ай бізге уақыт керек. Осы заң қабылданады ғой, содан кейін көреміз. Осыны кәдімгідей журналистер, бұқаралық ақпараттар құралдар осыны кәдімгідей өздерінің бақылауына алып, жаңағы сол полиция қызметкерлері болсын, басқа құзырлы органдардың қызметкерлері жауаптан, жаңағы біздің заңмен өзі, біздің қылмыстық кодекспен көзделген баптардан, солардан жауаптан қашатын болса, вот сонда біз нақты жауап сол кезде біз түсінеміз. Қазір айтуға өте қиын. Қазір мен тура айта алмаймын. Бұл соны көру керек. Қалай болады, қалай пайдаланады, практикасы қалай болады. Жалпы енді мен осы рақымшылық туралы, амнистия туралы заң мәжілісте қаралып, сенатқа жіберілді ғой, осының алдында. Сол кезде саясаткер Рысбек Сәрсенбайұлынан пікір алдым. Ол кісі амнистия бұл саяси тығырықтан шығудың бір тәсілі деп жауап берді. Сосын сайлау қарсаңында, президент сайлауы қарсаңында жасалып отыр дейді. Сіздің ойыңызша, жаңа бағдарламаның басында сіз де айтып қалдыңыз, неге ол қазір жарияланып жатыр, неге көктемде жарияланбады деп. Сіздің ойыңызша қалай деп ойлайсыз? Әрине, ол өте қызық. Неге тура қазір осы сайлау, енді тура сайлауға қанша қалды? Даже уже бір ай емес, бір айдан аз қалды ғой, уже қанша? 3 апта қалды. Сайлауға 3 апта қалды. Сайлауға 3 апта қалған кезде осындай жаңағыдай жобалар қабылданып жатыр. Бұл енді сұрақ туындайды ғой енді. В любом случае, по-любому бұл сұрақ туындайды. Неге тура қазір? Неге жазда бұл заң қабылданған жоқ? Неге көктемде қабылданған жоқ? Міне 10 ай өтті. Осы қаңтар оқиғасынан 10 ай өтті. 10 айдың ішінде қаншама адам жүйкесі тозды. Енді өлген адамдардың мен айтпай қойған, өліп қалған, олардың туысқандары бар, балалары, шағалары, әке, ата, аналары бар. Олардың мен жүйкелерін тоздырғандарды айтпай қойған, олардың қорлық көргендердің. Ал қаншама күдікті болып танылып, олар енді ол емес қой, жүйкесі тозады ғой. Оны күдікті қылып танытып, оны кеп тергеп тексеру амалдарға шақырады, аппарат тергеп тексеру амалдары жауап алады, үйтеді, барып қамалғандар қанша, тергеу изоляторда отырғандар қанша, бәрін жүйкесі тозып отыр. Соларды рақымшылыққа оларға пайдалану үшін осы 10 ай күтіп қажет емес болатын. 10 ай күтіп қажет емес. Сразу бірден сол кезде болды ма оқиға, қаңтар оқиғасы, 1 айдан кейін, 2 айдан кейін, 3 айдан кейін уже осы туралы әңгімені пайдалануға көтеруге болады. Тура қазір неге бұл осындай? Тура қазір міне 3 апта қалды сайлауға. Бүгін 28 қазан. Мысалы, 28 қазан 3 апта қалды. 23 күн қалды ма? 23 күн қалды. Сайлауға қалай? 22 күн қалды ма? Сондықтан енді өзі жауап деген өзі сол келіп тұр, енді білмеймін. Тура қазір зачем? Онда сайлаудан кейін өткізу керек еді онда. Немесе сайлау өтіп кетсін, содан кейін осы әңгімені көтеру керек. Ол кім сайланады,
тағы да біз енді заң бойынша біз білмейміз ғой кім сайланатынын, кім президент болатынын, лауазымды. Сол кісі тағайындалған, сайланған деп, сол кісі өзі сол заңды қабылдасын онда ендеше. Тура қазір міне сайлау уже міне сайлау болып жатқан, сайлау болайын деп тұрған кезде осындай заң қабылдау деген. Білмеймін мен басқа қандай бұл жерде жауап болуы мүмкін. Қызық қой енді. Өте қызық. Уақыт бөліп бағдарламамызға қатысқаныңызға рахмет. Сізге рахмет. Рахмет, жақсы, сау болыңыздар. Сау болыңыздар,